Ұстаз, ол ұлы есім. Әр оқушының жүрегіне жол тауып, өз жұмысын адалынан атқарып, мектепті екінші үйіндей көретін ұстаздар еңбегінің оқушы өмірінде алар орны ерекше. Ұстаз тек қана білім беріп қана қоймай, сонымен қатар оқушы үшін ол екінші ана, сырлас дос, психолог, жанашыр жан. Сондай жандардың бірі Анаргүл Сатыбалды қызы Қалиева. Егер болашақта маған тағы да таңдау берілсе, қай мамандық десе, мен тағы да осы мұғалім мамандығын таңдар едім, өйткені өз мамандығым маған ұнайды. Оқушылармен үнемі шығармашылықта жұмыс жасаған, мектепке келгенде мен ерекше бір қуанышпен, ізденіспен осылай келемін. 26 жыл бойы алдындағы шәкірттерінің жүрегіне жол тауып, олардың білсем, үйренсем деген бала армандарымен сырлы тағдырларына басшылық етуді мойнына алған Анаргүл Сатыбалдықызы мамандықты ең алдымен жүрегінің қалауы бойынша таңдау керек дейді. Бұл жай оңай емес деп ойлаймын, өйткені үнемі ізденісте жүресің, үнемі оқушылармен қандай бір жағдай болса да сіз сол оқушылардың психологиясын терең білуін керек, адам жанын түсіне білуіңіз керек. Сондықтан ол мамандық таңдауда, осы ұстаздық таңдаған бала үнемі жаңағы ерінбей еңбек ету керек деп ойлаймын. Көп жаңалықтарға толы болу керек, өмірі үнемі көп оқу керек. Қазіргі жаңа технология заманында көп өзгерістер болып жатыр ғой, соны үнемі соны оқып келіп үйреніп оқушыларына соны жеткізе білу керек. Әрбір адамның болашағы таңдаған мамандығына тікелей байланысты. Өз ісін жақсы көріп, үлкен жауапкершілікпен атқарғанда ғана адам өзін бақытты сезінеді екен. Міне, 50 жасты еңсерген ардақты ұстаз өз еңбегінің жемісін көріп, бақытты ғұмыр кешуде. Дәл өзіндей қайдан ұқсын қайғым дер, ғашық көңіл мәңгі жасыл айдын көл. Ғашықтықпен өткен күндер ғана өмір, ал қалғаны жай күндер. Көлмен көлдей, таумен таудай теңдесе, тілдесуге талап қылдым менеше. 51 жыл ғашық болдым қорланға, 51 жыл өмір сүрдім ендеше.